Қызылордалық кәсіпкер Ғалым Прекешев 2013 жылдан бері құрылыс саласына қажетті қорғаушы каскаларды шығарумен айналысып келеді. Еліміздегі жалғыз қорғаушы каска өндіруші бұл кәсіпорында 10 адам 2 ауысым бойынша жұмыс істейді. Мұнда күніне 500 қорғаушы каска шығарылып, барлық өңірлерге тасымалданады. Кәсіпкердің айтуынша, аталмыш бұйымның сапасына 3 жылға дейін кепілдік беріліп, 3 метр жерден 50 джоуль ауырлықты көтеруге қауқарлы. Қазіргі таңда тұтынушылар тарапынан күннен күнге сұраныс артуда. Күніне негізгі каска өндіру қуаттылығы 500 каска күніне. Негізінен касканы тапсырысқа сәйкес дайындаймыз. Ақ түсті, сары түсті, көк түсті және қызғылт түсті каскаларды өндіріп, Қазақстанның әртүрлі өңірлеріне жеткіземіз. 2022 жылдың қорытындысы бойынша 34 мың каска шығардық. 2021 жылы 28 мың каска шығардық. Яғни қазіргі таңда жыл сайын каска өндірісіміз ұлғайып келе жатыр. Өзіміздің маркамызды Q-Plast деген брендіміз бар. Сол брендті дамытумен айналысып келе жатыр. Және бірте-бірте Қазақстан бойынша өзіміздің брендімізді қалыптастырып келе жатыр. Қазіргі таңда 10 адам 2 ауысыммен жұмыс жасайды. Жазғы уақыттарда тапсырыс көбейген сайын, ұлғайған сайын жұмысшы саны көбейеді. 15-16 адамға дейін бар. Дәл қазір бізде сұранысқа көбіне ие мұнай өңірлері Ақтау, Атырау, Ақтөбе, Орал қалаларына көптеп жібереміз. Негізгі тапсырыстар сол елді мекендерден болады. Кәсіпкер қорғаушы каскалардан бөлек 2015 жылдан бері 19 литрлік су бөтелкелеріне арналған 2 түрлі қақпақшаларды шығаруды қолға алған. Бүгінде 10 мың қақпақша өндіріліп, тапсырыс негізінде басқа өңірлерге тасымалданады. Пластикалық қақпақшалардың бір ерекшелігі тек бір рет қана қолдануға лайықталған, яғни 2-3 мәрте пайдалануға жарамайды. Ал қақпақшаларға пайдаланатын шикізат көршілес Ресей елінен тасымалданады. Компонентті пластикалық қақпақшалардың өндірісімен айналысып келе жатыр. Өйткені каскамыз тендерға байланысты болғаннан кейін жұмысшыларды әрдайым жұмыспен қамту үшін бізге күнделікті сататын тауар түрі қажет болды. Пластмастан сол осы ойымызға келді. Су сататын мекемелер біздің қақпақшаларды пайдаланған тиімді, өйткені өздерінің тұтынушыларына жеткізген кезде су таза екен және тек қана арнайы материалдар пайдаланғанына көз жеткізуге болады.